бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Перде тігудің оңай әдісі. Шашқа тағатын сәнді бұйым жасау жолы. Апамның айтқандары «Сүндет той, мұсылманға міндет той». Сәлеметсіздер, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламада біз перде тігуді үйренеміз. Ас үйге арналған перделер. Ол үшін бізге керекті маталар шифонның. Бір екі түрінен алдық. Ақ шифон және күлгін шифон. Екі түрлі мата алдық. Біздің пердеміз үстіндегі ламбрекенмен бірге болады. Біз ламбрекеніне бір жарым мата алдық. Бір жарым кеңдігі, ұзындығы да бір жарым. Екі түрінен жасаймыз. Мынадан және ақ түрінен жасаймыз. Сосын бірде 60 терезенің биіктігіне байланысты. Тағы да сол екі түрден шетіндегі аспасын жасаймыз. Матамыздың ұзындығы 1,60, кеңдігі 1,5 метр. Тағы да ақ матадан да ұзындығы 1,60, кеңдігі 1,5 метр. Және касай бейка. Бейка. Ақ түсін алдық. Енді бірінші үстіндегі ламбрекенді кесеміз. Ол үшін матамызды екіге қабаттап аламыз. Екіге көлденеңінен қабаттаймыз. Қабаттап, тегістеп аламыз. Мінекей. Екіге қабаттап алдық. Енді жоғарғы бөлігінен 50 сантиметрдей өлшеп аламыз. Жоғар жағынан төменгі қарата 50 сантиметр өлшейміз. Белгілеп қоямыз. Және мына жағынан 50 сантиметр өлшейміз. Бірінші қиғаш жағынан бірде 10 сантиметр өлшейміз. Бірде 10 сантиметр өлшейміз. Белгілеп қоямыз. Ал екінші мына жақ бетінен 80 сантиметр аламыз. Ол жерінде белгілеп қоямыз. Енді 80 сантиметрден белгілеген жағымыздан қиғаштап бірде 10 сантиметрге қарата жүреміз. Қиғашынан белгілеп сызып аламыз. Және үстіңгі жаңағы 50 сантиметр өлшеген жерімізді қосып сызып шығамыз. Сыздық. Енді кесіп тастаймыз. Енді астыңғы жағындағы өлшеген жағымызды сол белгілеген жермен кесіп шығамыз. Енді шетін 80 сантиметр өлшеген жерімізді 10-10 сантиметрден белгілеп шығамыз. Белгіледік. Енді қашымен шет сол белгілеген жерлерімізді кесіп шығамыз. Мінекей біздің ламбрекеніміз бір шет дайын болды. Дәл осылай ақты да кесіп аламыз. Екінші ағын да кесіп аламыз. Екеуі бірдей болады. Енді шетіндегі пердені дайындаймыз. Бұның биіктігі 1,60. Сондықтан да тек қана қиғашына қарата кесе береміз. Перденің бір жағынан сол ұзындықты қалтырамыз да, екінші жағынан 20 сантиметрдей жоғары көтереміз. 20-30 сантиметрдей көтерейік. Көтеріп, осы аралықты қиғашынан кесіп шығамыз. Осы астыңғы төмен жағынан бастап, сол 30 сантиметр көтерілген жаққа қарата ақырындап кесеміз. Кішкене көлденеңдеп кессеңіздер болады. Мінекей бір жағы биіктігі кішірейді, екінші жағы сол алдындағы биіктікпен қалды. Дәл осылай ақты да кесіп аламыз. Екі жағы бірдей болады. Екінші ақты да осылай кесеміз. Пердеміз кесілді, дайын. Және осымен қатар кеңдігі 10-15-20 сантиметрлік
лента дайындап қоямыз үстіндегісін тігу үшін. Пердеміз дайын. Енді пердеміздің жан-жағын касабейкамен тігіп шығамыз айландырып. Мінекі жаңағы бетіндегі кескен жерлеріміз, но астыңғы жағы мен үстіңгі жағын бейкамен айландырып тігіп аламыз. Үстіндегі ламбрекеннің жаңағы жанындағы белгілеп қойған 10 сантиметрлерге кесіп дайында қойғамыз. Соларды ақырында бүктеп барлығын 5-5 сантиметрден жинап шығамыз. Мінекей. Біреу әрбір кесікке келтіріп отырып жинаймыз. Дәл солай екінші жағында солай жинап шығамыз. Мінекей, мына екі жағын осылай жинап шықтық. Дәл осылай ағында жинап аламыз. Лентамызға осының барлығын тегістеп, бірінен кейін бірін қатарлап қойып жинап шығамыз. Мінекей, оң жақ бетінен бастаймыз. Лентамызды айландырып тігеміз. Орын-орындарын кейін көтеріп көріп отырсаңыздар болады. Алдын ала дайындап қойған 15 сантиметрлік лентамызға шторымызды тіктік астыңғы жағын. Перденің шетіндегі бөлігін тіктік, бұл ұзын бөлігі. Міне, қысқа жағы ішіне қарайды, ұзын жағы сыртына қарайды. Тігіп алдық. Енді бұны қайтарып тігісімізді жауып шығамыз осылай. Міне, барлық бөліктерін тігіп болдық. Пердеміз дайын. Өте әдемі, әрі оңай. Өзіңіз қалаған түстен және көңіліңізден шыққан кез келген матадан әсемдеп тігіп алуға болады. Қалыптасқан дәстүр бойынша ата-бабаларымыз ер балаларын 5 не 7 жасында сүндетке отырғызған. Содан кейін ауыл елді жинап, сүндет той рәсімін өткізген. Сүндет той Қазақ таласында ежелден сән салтанатымен ерекше аталып өтетін көптеген өзіндік жөн жоралғылары бар той. Біз қазақ боп қалыптасқалы тойдан қалыспағанбыз ешқандай. Бұдан жаман кезде де тойға барғанбыз демекші. Атам қазақ баланы үйлендіріп жайландырғаннан кейін бала бауыр етің деп туылған балаға сүндет той, міндет той деп қойғанбыз. Сүндет той баланың есінде қап қоятын, ата-ананың парыз боп саналатын той. Өте мәртебелі, өте жақсы, мықты той десе болады. Той үстінде барлық жекжаттар, тілеулестер келіп қатысып, солай шат-жадыман той өтеді. Баланың есінде қалатын атқа мінер той дейді, атқа мінгізеді. Лажы болса ақ бозат. Ой, ақ бозатқа мінгеміз біз уақытысына деп баланың ойында қап қоятығы мәселе. Содан ақ бозатқа өзінің туыстары мінгізеді. Ерттеп, әдемелі деп, сайлап, той басталар алдына ескертіліп, тойға кіріп, қайырды болмасын, ресторанда болмасын, қайырды өтіп атса да, бала тойды, той болып атқан бала атпен аралап өтеді. Атпен аралап өтіп, бәрін танысып, тойға жиылғандар көз айым болып, бәрі көздерінің алдында қалады. Содан сөз айтылып, жақсы тілектер айтылып, атана шат-шадыман баланы аттан түсіру керек болады. Ол да есте қаларлық баланың туған нағашылары, немесе түп нағашылары аттан өңгеріп түсіріп алады баланы. Үлкенірек болса, өздерін секіртіп түсіріп та, кішірек болса, алақанында түсіріп алады баланы. Ол бір жағымды рәсім. Одан кейін тойға жиылған жекжат жырат, бәрі жақсы ниеттерін айтып, әрбірден кейін той көрмегендер той көрсін, жұғысты болсын деген тілектер айтылып, той
жақсылықпен, әдемілікпен тарқатылып атқан заман қазір. Аллаға шүкір. Асыл дінімізбен сабақтас бұл дәстүріміз бүгінде ұмыт қалған жоқ, жаңашаланып, дамып, өзіндік ерекшеліктермен көркемделе түсті десек артық емес. Сәлеметсіздер ме, көрермендер, сіздермен бүгін біз осындай әдемі абудокторды жасауды үйренеміз. Оған керекті заттар, ең бірінші бізге фетр, жұқасы болса, және ыстық желім керек. Әркімнің өзінің қалауына қарай осындай әдемі тастар немесе гүлдерді қолдануға болады. Ең бірінші біз фетрдің кішкене бөлігін кесіп аламыз. Бізге осы бөлік жеткілікті болады. Және осыларға біз үстіне гүлдерді қойып, композиция жасап аламыз. Ең бірінші ортасына үлкен гүлді тігіп аламыз. Қатайтып 2-3 рет тіксеңіз болады. Келесі жан жағына кішкентай гүлдерді тігіп шығамыз. Әркімнің өзінің қалауына қарай композиция жасап шығамыз. Біздің әдемі композициямыз дайын болды. Енді бұны қиып аламыз. Шетінен көп қалдырмай қиып шығамыз. Не қиып алып шықтық, енді бұны абадоққа жабыстырамыз. Жаңағы ыстық клей арқылы жабыстырамыз. Желімді алып жабыстырып шығамыз. Әркімнің өзінің қалауына қарай, немесе ортасына, немесе шеткі жағына жабыстырып шығуға болады. Өстіп, біз шеткі бөлігіне жапсырып шықтық. Немесе осылай қалдыруларыңызға да болады, шеткі жағына осындай маржандарды қосуларыңызға да болады. Оны да осы желіммен жапсырып шығамыз. Және келесі бөлігіне де жабыстырамыз. Және де астыңғы бөлігіне қатты ұстап тұру үшін тағы да жұқа фетрдан өзіңізге ыңғайлы форманы кесіп алып жабыстырамыз. Міне осылай астыңғы бөлігіне жабыстырып шығамыз. Міне біздің әдемі абадогымыз дайын болды. Өздеріңізде идея жасауларыңызға болады.